Атау, қалайсыз? Есіңізде ме? Тәуелсіз алғаннан кейін Қазақстан өзгереді дедіңіз. Өзгердік, ата. Алақай, кеше ғана аналарымыздың көзімізше балаларды өлтіріп жатырмыз. Оны қоймай, ертеңгісі күні үйлерін өртеп тастап жатырмыз, ата. Әділдік өз орнында, қорғаушыларымыз қорғап жатыр. Бәрі өзгерді, ата. Қазақстан бақытты. Жалғыз ұлымызды өлтірген адамдардан Суда жүзе алмайтындарды суға батырып өлтіріп жатырмыз, ата. Ешкімнің көз жасы ағып жатқан жоқ, ата. Бәріміз күліп жүрміз, бақыттымыз. Ақша деп ешкім сатылып жатқан жоқ. Жоғарғылар, төменгілер деп ешкім бөлініп жатқан жоқ. Бір жұдырықтай өмір сүріп отырмыз, ата. Қашан, қашан, атау? Қашан өзгерейікші, бітсінші бәрі, атау, осымен. Я Аллам, азаматша азаматтарға сана бере көріңіз. Осымен барлығы бітсінші, бақытты өмір сүрейікші, сәбилер бақытты болсыншы, аналарымыздың көз жасы ақпасыншы. Адам адамнан қорқатын да кезеңге келдік.